Аймақ жаңалықтарына ойсақ, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстан заң мен тәртіп, экономикалық өсім, қоғамдық оптимизм атты кезекті жолдауында қазіргі әлемде энергия тапшылығының күшейіп бара жатқанын ескере отырып, атом энергетикасын дамытуға баса мән беру керектігіне тоқталды. Атом электр станциясы ең арзан әрі қоршаған ортаға зиянсыз технология. Энергетик мамандар осылай дейді. Әрі атом электр станциясын салу елімізді энергия тапшылығынан тәуелсіз етіп, ірі инвесторлардың келуіне де жол ашады. Атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты жалпыұлттық референдум биыл 6 қазанда өтеді. Мұны мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында мәлімдеді. Президент алдағы референдум кейін ауқымда жалпыұлттық диалогтың тағы бір айқын көрінісі болмақ деді. Әрі осындай қадамдар арқылы жаңа қоғамдық саяси мәдениеттің негізін қаланатынын жеткізді. Қазір дамыған және дамушы 30 мемлекетте 200-ге жуық атом электр станциясы жұмыс істеп тұр. Қазақстанның да экономикасы күн өткен сайын мол энергияны қажет етеді. Мұндай сұранысты атом энергетикасы қамтамасыз ете алады, деді президент. Ел өміріндегі әрбір маңызды қадам жұртшылықпен бірлесіп жасалуға тиіс. Атом электр станциясы туралы референдумға қатысты да дәл солай болу керек. Былтыр мен бұл мәселе бойынша өз пікірімді айттым, яғни референдум тақырыбының қоғам талқысына түскеніне бір жыл болды. Бұл азаматтарымыздың жан-жақты ойланып, салмақты шешім қабылдауына жеткілікті мерзім деп ойлаймын. Сондықтан мен үкіметтің ұсынысын қолдаймын. Елімізге атом электр станциясын салу мәселесі бір жыл көлемінде қоғамда ашық талқыланды. Түрлі сарапшылар атом электр станциясы не үшін керек, және мұның жылу, жел және су станцияларынан артықшылығы қандай деген сауалға жауап іздеді. Бүгінде Қазақстанда 37 жылу, 59 жел, 45 күн, 39 су және 3 биогаз электр станциясы бар. Осы станциялардың барлығынан биыл елімізде 60 миллиард киловатт электр энергиясы өндірілген. Бұл былтырғымен салыстырғанда 4%-ға көп. Алайда электр энергиясының бағасы 32%-ға қымбаттаған. Себеп, жыл санап сұраныс артып, энергия тапшылығы сезіле бастады. Өндіріс өскен сайын энергия тапшылығы артып келеді. Жалпы мына мысал үшін әлемдік халықаралық атом саласы бойынша халықаралық агентствоның ақпараты бойынша 2050 жылға қарай біздегі энергия қуатын тұтыну мөлшері 792 гигаватқа дейін жетеді. Бұл дегеніміз қазіргі таңнан екесе көп қуат қажет, екесе көп қуат. Сондықтан осы жылға дейін энергия тапшылығы жыл сайын ол арта береді. Өндіріс артқан сайын, халықтың әл-ауқаты дамыған сайын ол жаңа жұмыс орындары ашылады. Бұл дегеніміз тек ең біріншіден энергия тапшылығын өсуін бірден бір сезілетін болады. Сондықтан болашақта бұл тапшылық әрқашанда өсетін болады. Сондықтан сол олқылықты жою үшін біз қазірден бастап осы атом электр станциясын салуға бірден назар аударуымыз керек. Яғни ғалымдар 10 жылда ел тұрғындарының 30% жарықсыз қалуы мүмкін дейді. Өйткені біздегі бар станциялардан өндірілетін энергия көзі тұрақты емес. Газ тапшы, көмір зиян. Экономиканы ілгерілету үшін Қазақстанға тұрақты энергия көзі қажет. Мамандардың айтуынша, оны тек атом электр станциясы қамтамасыз ете алады. Атом электр станциясы салынатын болса, тапшылықтан құтылып, елге ірі инвесторларды тартуға мүмкіндік туады. Дильназ Еркінбекова, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.